Хабарым жалғастырамыз. Арменияның экс-президенті Серж Сарксянның 2015 жылы не үшін шұғыл түрде конституциялық референдум өткізгені енді ғана белгілі болған сияқты. Бұл референдумның нәтижесі бойынша президенттік билік түгелдей премьердің қолына өтеді. Енді мына қызықты қараңыз. 9 сәуір күні ғана биліктен кеткен экс-президент осы референдумның арқасында күні ертең өз партиясының атынан премьер-министрдің орнына түспекші. Алайда Ереван тұрғындары осыған дейін 10 жыл президент болған Сарксянның қайта билік басына келуіне жол бермейміз деп жаппай көшеге шықты. Қаладағы жағдайдың ушыққаны сонша, соңғы мәлімет бойынша 3 полицей ауруханаға түскен. Дәл қазір Ереванның бірқатар көшелерінде көлік жүрісі тоқтаған. Ұйымдастырушылар алаңға 15 мыңнан астам халық жиналды деген ақпарат таратты. Шерушілер халықтың өзі емес, парламент сайлаған елдің 4-ші президенті мен экс-президент билікті өзара бөлісіп отыр деп айыптауда.